Мемлекеттік сатып алулар туралы заң жобасын қарауда үкімет парламенті асықтырмау тиіс. Парламент мәжілісінің төрағасы Нұрлан Нығматулин жалпы отырыста мемлекеттік сатып алулар туралы заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдау барысында осылай деді. Депутаттар үкімет ұсынған жобаны толық қолдап отырған жоқ. Мәжілісмендердің күмән тудырып отырған тұстары жетерлік. Мемлекеттік сатып алулар байқауын қадағалауды бірыңғай ұйымдастырушыға беру көзделіп отыр. Депутаттар осы ұйымды басқаратын комиссияға төрағалық ететін министрлер мен әкімдердің жауапкершілігін қатаңдатып алу керек дейді. Заң жобасын бірінші оқылымда мақылдауда мәжіліс төрағасы Нығматулин үкіметке деген күмәнді пікірлерінде жеткізіп қалды. Спикер мемлекеттік органдардың отандық тауар өндірушілерден автокөліктерді сатып алу барысында бұл көліктердің құны негізсіз 4 миллионға шарықтап кеткен тілге тиек етті. Ал дәл осындай санаттағы ресейлік өндірістің Toyota Camry автокөлігі 20 мың доллардан арзан. Төраға бұл отандық өндірушілерді бәсекеге қабілетсіз қалдырып отыр дейді. Ал отандық өндірушіні қолдаймыз деп қымбат көлік сатып алған мемлекеттік органдар қадағалаушы органдардан қазына қаржысын тиімді пайдаланбады деп таяқ жейтінде деп те қалды. Мәжіліс төрағасы әлі де өзгертуді талап ететін аталмыш заң жобасын екінші оқылымда қарауда. Балаларды тамақтандыру мәселесімен қатар мектеп оқушыларын тамақтандыруға қатысты мемлекеттік сатып алуларға аса назар аударуды ұсынды. Мәжіліс заң жобасын үкіметтің балаларды тамақтандыруда қатып қалған бағаны ұсынуды қолдамайды. 160 тенге или 140 тенге. Ну, конечно, победит тот, кто даст 120 тенге. 160 тенге мен 140 тенге ұсынысы келсе, міндетті түрде 120 тенге бағаны ұсынған мемлекеттік сатып алуды ұтып алады. Барлық әлемде азық-түліктің құнарлылығы бірінші кезекте ескеріледі. Біздің экономикамыздың, өміріміздің әрбір саласында әсіресе әлеуметтік мәселелерге практикалық қолданыс жағынан келу керек. Мұның барлығын екінші оқылымда қарастыру қажет. Ал үкіметке айтарым, бізді бұл заң жобасын қабылдауға асықтырмасын. Применение. Вот это очень важно, когда мы будем работать во втором чтении.